Шымкенттік әмбебап полицейдің тапа-тал түсте жоғалтқан автоматы табылды. Қару қаладағы Қарасу шағын ауданындағы көп қабатты тұрғын үйдің жертөлесінен шыққан. Атыс қаруын сол маңдағы дәмхана қызметкері тауып алғанын айтып, полицияға хабар берген. Абай аудандық прокурорының орынбасары Ермек Әйтімовтің мәлімдеуінше, жоғалған қару мен 30 оқ-дәрі сол күйі сақталған. Еске сала кетейік, бұдан 3 күн бұрын қызметте жүрген полиция сержанты түстік ішу үшін дәмханаға кіргенде табельдік қаруын жоғалтып алғанын айтып шағымданған. Бір қызығы, қару қаланың өзге шетіндегі дәмхана маңынан табылып отыр. Құзырлы орган өкілдері мұнда шикілік барын, сондықтан басқада болжам бойынша тергеу жүріп жатқанын айтады. Ал 26 жастағы полицей қызметтен шеттеліп, өз ісіне салғырт қараған үшін үстінен қылмыстық іс қозғалған. 6 үйде Рахатай деген кафе орналасқан екен. Соның жұмыскері сол автоматты тауып алып, подвалға апарып қойыпты. Қазіргі кезде Абай аудандық полициясымен қару-жарақ алынып, криминалистік экспертиза тағайындалып, сондай тексеріс жүргізіп жатырмыз.